Каспий құбыр желісі консорциумы құбыр жүйесінің өткізу қабілетін арттыру қажет. Бұл туралы премьер-министр Әлихан Смайылов Шеврон компаниясының басшылығымен кездесуде айтты. Сондай-ақ болашақта теңізді кеңейту мен ондағы сағалық қысымды басқару жобаларын іске асыру барысы сөз болды. Қарашығанақ кен орнын тиімді игерудің өзекті мәселелері де талқыланды. Кездесу барысында үкімет басшысы Теңіз Шевройл компаниясының 30 жылдығымен құттықтады. Теңіз жобасы Қазақстанда іске асырылып келе жатқан ең табысты жобалардың бірі. Осы жылдары Теңіз Шевройл ел экономикасының дамуына зор үлес қосты. Үкімет арадағы тиімді ынтымақтастықты одан әрі жалғастыруға ниетті, деді Әлихан Смайылов.